Қазынабей ұжымының бұл жарысқа екінші рет қатысуы. Алғашында тек үздік ондықтың қатарынан көрінген ансамбль мүшелері қайта күш жинап, жаңа бағдарламалар дайындап, бағын сынап көрген. Талмай еңбектену мен ізденістің нәтижесінде әлемнің 22 елі қатысқан сында талай азулы бишілерді артқа тастап бас жүлдені еншіледі. Осылайша түрік еліндегі қазыналықтардың қуанышында шек жоқ. Ашылуы болған күннен бастап біздің қазақтың өнері ол жерде ерекше болды. Өйткені ол жерде көбісі сол Түркия еліне жақын жерлерден келінген ел болды да, ал біз Азия жақтан барған сәл ерекшеленген біз және қырғыз елі болды ол жерде. Біздің өнерді өте құрметпен ерекше қабыл алды. Сол кездегі қуанышты сәтті қазір, дәл қазір айтып жеткізу өте негізі қиын. Ансамбльдің көркемдік жетекшісі Зәурия Әжібекованың айтуынша, әлемдік байқауда өнер көрсету оңай болмапты. Би қимылдарын ғана емес, бишілердің әрбір қадамын қадағалаған қазылардың талабы жоғары болған. Байқау кезінде қатысушылар үш шақырымдық шеру кезінде билеп ұпай жинаған. Сондықтан тек кәсібилер ғана бақ сынаған сайысқа қиын әрі ерекше би қойылымын дайындапты. Бұл ретте белгілі режиссер Нәсіпханым Камалықызы көмегін көрсеткен. Парад 3 километра. Его надо пройти. Байқау бірнеше сыннан тұрды. Алдымен бишілер үш шақырымдық шеруге қатысып, би билеп өтуі тиіс. Өзіңіз ойлаңыз, тек жүріп қана емес, би билеу керек, ұлттық киіммен. Осы үшін бізге баға қойды. Конкурстың ашылуында 5 минуттық бағдарлама көрсеттік. Тағы да бағасын береді. Бірінші турда 8 минуттық би биледік. Егер 1 секунд асып кетсе, 2 балыңды кемітіп тастайды. Барлығы санаулы. Екінші бөлімінде тек қана халықтық, фольклорлық би болуы шарт. Барлық қазылар бірауыздан бізді қолдады. Нәтижесінде қазақтың күмбірлеген күйіне қойылған билері мен өзгелері таңтамаша қалдырған қазыналықтар алтын қаракөз атағына лайық деп танылды. Осылайша тағы бір халықаралық дәрежедегі жүлдені қанжығасына байлаған ұжым үздік екенін дәлелдеді.